Kesin soğustan özünün azamattık borcunu orındık kayıtkanların birimin. Kazak'ta makal var. Köp yasağından sorama köptü görgünün sora degen. Jalgız men emes bizdin urpak. Orşatkın naş bakaleni deyip. Biz köptü görgünlerin birimiz. Azamattık borcumuzun biri ösük biletkin urpakka. Bizim ata-babalarımız kanday kişiler bolgan, kanday ömür sürgön, özümüz kanday bolduk, kanday ömür sürdük. Tabi bizim ömürümüz öte kıyın jağdaydı bolduk. Äsiresi bärin aytıp birin aytıp degendey, Ulı Otan soğusu. Adam tarihinde birinşi ülkün soğusu. Қазақтың батыр ұлы Бауыржан Момышұлы. Елесі елесінен әлде өшпеген екінші дүниежүзілік соғыстың даңқты жауынгері. Кеңес одағының батыры, білікті қолбасшы, сабырлы стратег, таптырмас тактик, жалынды жазушы, қарымды қаламгер. Біз майданда бол, белуардан қан кешіп, талда жүріп, көз жасымызды көл өттік. Күн түн демей еңбек етіп, жеміс үшін тер төктік. Осының бәрін біз тарих алдында, отан алдында, адамгершілік намыс алдында, ақ ниетпен азаматтық борышымызды өтеу үшін істедік. Бауыржан Момышұлы 1910 жылы 24 желтоқсанда қарапайым шаруа отбасында дүниеге келген. Қағарлы қыста туғандықтан ба, ол жайшылықта сабырлы, ал майданда аса қатал болған. Бала кезде шаңтемес деген лақабаты болған деседі көз көргендер. Ол Жамбыл облысының Жуалы ауданы Мыңбұлақ ауылында дүниеге келген. Жалпы бұл өңір еліміздегі ең көп генералдар шыққан ерекше аймақ. Бауыржан атамыздың да батыр болуына осы ауылдың табиғаты әсер еткен болуы мүмкін дейді білетіндер. Менімше ол кісіні мінезіне табиға сәйкес. Біздің ауылда күйік пен шақпақ деген асудың ортасында бұрынғы Бурни, қазіргі Бауыржан Момышұлы ауылы. Ол жерде Бурни деп қойған себебі боран болса боран, қыс болса қыстай. Тіпті ауыл-ауыл қатынасы өте қиын болатын қыс айында. Соған қарағанда ол кісінің табиғат мінезіне сәйкес ау деймін. Қатал боран, қатал жел, соғысын бір рәз мінезіне келген шығар. Оның батырлығы ханымен де келген қасиет еді. Атақты Дулат тайпасының Шымыр руынан тарайтын Ақментай батырдың бойындағы асыл қасиеттер осы балаға сіңген болуы мүмкін дейді тарихшылар. Баукең жетінші атасы, бабасы Ақментай деген батыр болған. Ол мына қырғыздарын сайыскерлермен сайысқа түсіп, бір ешкім жең алмай, оған қарсы адам шықпай, жұрт дағдарып қалған кезде, Ақментай жас жігіт екен, сол кезде қариеден бата сұрап, жекпе-жекке шығады. Шыққанда қырғыздың сайыскері бұны жеңеді бірінші кезекте, екінші кезекте бұл жеңеді. Екі жағды енді жұрттың бәрі аңдып қарап тұр, қырғыздың сайыскері тағы да жалғастырамыз, енді үшінші кезекте анықтаймыз бір кімнің мықты екенін дегенде, Ақментай айтады, ақымақ болма дейді, сені біз екімізді айдап салып, қызығын көріп тұр мына датқалар. Біз келісейік дейді, қырғыз-қазақ бір еліміз, бейбіт тарайық дейді. Содан ана қырғыздың сайыскері де ақылды екен, келісіп бейбіт тараған екен. Сол елдің арасында әңгіме болып, бір-біріне бауыр баса түскен екен қырғыз бен қазақ. Шыққан тегіне кеңірек тоқталсақ,
өзі жазып кеткен шежіресінде былай келтірген. Біздің руымыз құлы аталады. Құлылар алты атаға бөлінеді. Ал Бауыржан атамыз құлыдың Үсен деген баласының ұрпағы. Үсеннен Момыш, Момыштан Бауыржан туған. Бауыржанның бойындағы асыл қасиеттер әуелі ана сүтімен дарығандай. Әкесі Момыш ескіше хат таныған, есепке жүйрік, кирилл алфавитіне хабары бар адам болса, анасы Разия атақты Байтанар руының қызы еді. Алайда анасы ерте бақилық болып, Бауыржан атамызды 3 жасынан бастап әжесі қыз тумас тәрбиелеген. Бөкеуін айтып кеткен, әй қайран қазақ, мені өлген күнде сыйлаған, тірі кезде сыйламаған не керек деген. Мен қандай сөз айтып кетті оқысы. Оқысы бүкіл әлемге қазақ елінің батырлығын, қазақ елінің имандығын, қазақ елінің отан сүйгін көрсете кетті. Біз сол кісіге қарап өстіп өндік. Ол кісінің көп кітаптарын оқығанда терең ойға кетесің. Кегізді мен ойлаймын, осы кісі Бауыржан бабамыз мінезі қатал болды. Бірақ кітап жазды. Менімше ол кісі бізді ойлады, болашақты ойлады. Ол кісінің 33 кітабының бәрін бірге оқыдым. Сонда ол кісінің мына қарапайымдығы, елді сыйлағаны, мынау тәрбиелігі, қарым қатынастығы, туысқандықтығы бәрін бұла кереңгегенде ол кісі бізді ойлап жазды. Сол Гончаровтардың достығының арқасында Бауыржан бастауыш мектепте орыс мектебінде оқиды. Сол Гончаровтардың үйінде жүріп оқиды. Бұның да ол келешегі үшін үлкен пайдасы тиді. Егер орыстың жақсы білмегенде ол жақсы командир бола алмас еді. Жазушы Александр Бекке өзінің басынан өткен оқиғаларын жеткізіп айта алмас еді. Бұл да әкесі Момыштың көрегендігі деуге болады. Бауыржан Момышұлы 1928 жылы мектепті үздік бітіріп, Орынбор қаласындағы Қазақ педагогикалық институтына оқуға түседі. 1928-1930 жылдары бастауыш мектепте ұстаздық еткен. Кез келген салаға бірден бейімделіп, тез үйреніп алатының арқасында ол соғысқа дейінде бірнеше жерде қызмет атқарған. Біраз уақыт аудандық атқару комитетінің жауапты хатшысы ретінде қызмет атқарады. Аудандық милицияда 6 айдай жұмыс істейді. Қаржы жағынан өте сауатты болған. Осы қабілетінің арқасында Шымкент өнеркәсіп банкінің экономисі болып та қызмет еткен. Берді Момыш деген қария 87 жасында машина апатынан қайтыс болды дейді. Баукенді әскерге алам деген кезде алып қалайық деген ғой ағайындар. Жоқ, барсын, тағдырын көрсін өзі деп қарсы болмаған. Ол кезде заң бойынша қарт кісі асыраусыз жоқ солдатқа жібермейді екен. Ол үлкен шешім болған осы Момыш ақсақалдың осы шешімі. Егер сол жолы әскерге бармағанда, мүмкін Ұлы Отан соғысында Баукен дәл бұлай соғыса алмас еді ма, мұндай дәрежеге жете алмас па еді деген ой туады. Бауыржан 1932 жылы әскери қызметке шақырылып, 14-ші тау атқыштар полкының курсанттар қатарына алынады. Отан алдындағы борышын өтеп шыққаннан кейін әскери жұмыстан босатылса да, 1936 жылы қайтадан әскери қызметке шақырылып, Орталық Азия әскери округының 315-ші атқыштар полкіне взвод командирі болып тағайындалады. Ал соғысқа генерал-майор Панфилов басқарған әйгілі дивизиясының құрамында 1941 жылдың 42 айынан бастап қатысты. Батальон командир ретінде аға лейтенант Бауыржан Момышұлы Мәскеу үші шайқаста 200-ден астам ұрысқа қатысты. Бауыржан Момышұлы әдебиет әлеміне ерекше келген. Оқырмандар алғаш рет онымен жазушы емес, өнер туындысының кейіпкері ретінде танысты. Бұл Александр Бектің «Волоколамск тас жолы» повесі еді. Александр Бек осы кітапты батырдың әңгімелері мен естеліктері негізінде құрастырған. 40 жылдың аяғы, 44 жылдың басында осы Бәукен осында демалысқа келеді. Сонда мынау академияда үлкен кездесуін бастырады.
сол кездесуде соғыс тақырыбына боксты лекция оқыды. Оған Қаныш Сәтбаев та, Мұхтар Әуезов те, бүкіл сол академияның ғалымдары қатысады. Онда ол бірнеше сағат бойы оқиды, ол бірнеше күнге созылады. Соны кейін психология войны деген тақырыпта кітап болып шығады сонысы. Ол соғыстың тактикасы жөнінде. Соғыстың тәжірибесі, соғыста көрген, сонда түйген ойлары жөнінде. Ал ондай кітапты мына орыстардың бір генерал жазған емес. Олар біреуі жазған емес. Тіпті мына Жуковтың өзінде де ондай кітап жоқ. Соғыстың еш жөнінде, тәжірибесі жөнінде өзін алған. Бұны Бауыржан Момышұлы жазып кетті. Осы кітапты сосын Волоколамский тас жолы Москва үшін шайқасты мына Израильдің армиясы әлі күнге дейін оқиды. Әлі күнге дейін тактика ретінде қолданады. Мына Кубадағы да сол. Кубаның әскери несі де бұл сабақ ретінде жүрді олардың өздерінде. Александр Бектің Волоколамский шоссе деген кітабы бар. Мен әскери адам болғаннан кейін сол кітаптан бастайын деп отырмын. Александр Бек Бәукен атамызға келгенде ол кісі айтқан, егерде шындық жасасаң мен келісемін. Ал егер де өзім бұрмалап жасам келіспеймін деген. Міне қазір сол Волоколамский шоссе бүкіл әлем біледі. Мысалы мынау Израильді бірінші әскери шын берген алдында ең алдымен Александр Бек кітабын береді. Ол Александр Бек кітабын жақсы біледі. Сүрінген кейін барып әскери шынды береді. Міне. Бауыржан Момышұлының адами портретін ол туралы айтылған пікірлер де айқындай түседі. Мысалы, жазушы Тахауи Ахтанов, Бауыржан Момышұлының ел ұғымында толымды, жинақы, тұтас бейнесі қалыптасқан. Бұл соғыс қаһарманы ғана емес, сонымен бірге жарқын да жалқы, қайта тумас азаматтың бейнесі. Оған енді жазушы Момышұлы деген атақты қосқанда, алуан қырлы алып тұлғаның өзі шыға келер еді десе. Дмитрий Снегин, мен қазақтардың арасына Бауыржанмен салыстыруға келетін жан таппай жүрмін. Бәлкім таппайтын да шығармын деген. Тіпті Герман Гитлер, тоза нация, который захваты деревни, какой-то старший реттегі сөздер енді ғана шығып атыр. Мен енді әскері адам болғаннан кейін көбірек әскер жағынан білем, сол жағынан айтқым келеді. Бірақ бұл кісінің өмірбаяны жақсы білсем де. Мен өте Бақытжан ағамызбен өте жақсы қарым-қатынаста болдым. Талай жеңгем екеуміз үйінде болдым, талай әңгіме қырдық. Ол кісінің мінезі өте бір кеулі кең. Мен ойлаймын керекте, сіз енді атаңыз, әкеңіз қатты мінезді болған. Сіз енді біраз ақкөңіл саласам еді. Бәке, әкем қатал мінезді болған, ақкөңілді де болған деп айтады. Бауыржан Момышұлы майдан даласында алдыңғы қатарда болып тек бұйрықты ғана орындамай, әскери ғылымды байытып өз ілімін жасады. Оның қандай командир болғанын әскери операциялық тактика ғылымында Момышұлы спираль деп аталатын мобильді қорғаныстың арнайы термин арқылық білуге болады. Бұл тактикалық жауынгерлік техника бүкіл әлемдегі жоғарғы әскери оқу орындарында зерттеледі. Теориялық тұрғыдан оны Панфилов әзірледі. Бірақ іс жүзінде Бауыржан Момышұлы оны алғаш рет іске асырып, және керемет қолданған. Қаламгер Тәкен Әлімқұлов оның ерлігі туралы. Бөкен табиғаттың перзенті. Ол кітаптармен отаншыл, үзеңгілес жолдастарын, қатардағы жауынгерлерді тәріптесе, жұрт оның өзін аңызға айналдырған деп жазады. Ол кісі туралы талай-талай жазылса да менімше әлі жеткілікті емес. Бар ғой біздің ақындарымыз, бар біздің мынау киношыларымыз. Ана кино шықты, енді жаңа біздің артымызда Москва деген арғында кино. Енді осы Бөкеннің балашағынан кезінен бастап, осы сол елдегі бұрында табиғатын көрсетіп, сөрді қалай өскен, қалай-қалай, арғарай осы қанда осында адам батыр болған, қалай табиғат соған батырлыққа сәйкес келтірген, осы бір жақсы балал кезінен бастап, осы кейін соғыс кезінде, сүнінгі мынау кейін соғыстан кейін көрген қиыншылықтарында ашығын айтып, бір кино шыққанса өте бір дұрыс болады деп ойлаймын. Оның барлық кітаптары жүректің қанымен жазылған. Соғысқа қатысқан Момышұлы майданда үлкен тәжірибе алды. Күнделік жазып, ұрыс алаңында көрген білгенін басынан өткен жайттарды қағазға түсірді. Ол кез келген жағдайда, қарда да, жаңбырда да, және тіпті қоршауда қалған кезде де жазба жүргізді. Осылайша ол 38 жауынгерлік
жазба кітапша жазды. Шетелде көп болды ғой енді. Кубаға барғанда Рауль Кастро қарсы алып, өз үйіңіздегідей сезініңіз дейді. Баукең костюмін шешіп, талтаң-талтаң басып, бір креслоға апарып ілет костюмін. Галстугын шешіп, талтаң-талтаң басып, екінші креслоға апарып іледі. Сол кезде Рауль Кастро қабағы түйіліп, жақтырмай қалады. Соны байқаған Баукең, сіз жаңа маған үйіңіздегідей сезін деп едіңіз, мен үйімдегідей сезініп едім, жақтырмай қалдыңыз. Жоқ, мен қонақ ретінде сезінем өзімді деп, костюм қайта киіп, галстугын тағады. Рауль Кастро жауап айта алмай, абыржып қалады. Бір елдің қорғаныс министрін осылай сөзден жығады Баукең. Бұл ол кісінің алғырлығы, тапқырлығы деуге болады. Екінші дүниежүзілік соғысқа Қазақстаннан біраз ақын-жазушылар қатысқан. Солардың кейін азды-көпті жазғандары бар соғыс тақырыбына. Анау ертекте айтады ғой, ерназардың сегізі бір төбеде, ертөстігі бір төбе деп. Сол айтпақшы, солардың арасынан Бауыржан Момышұлының соғыс тақырыбына жазғандары үлкен қомақты дүниелер. Олар о кісінің жазғандары мынау қазақ әдебиетінің соғыс тақырыбында жазылған жазбаларын әлемдік деңгейге шығарды. Мысалға Москва үшін шайқасын алыңыз. Онда қылаудай өтірік жоқ. Соғыс қалай болды, солай жазған. Өз көзімен көргендерін, ойына түйгендерін, нәтижесін, соның бәрін анық таза жазып шыққан. Тек қана шындық. Бұл кітапты дүниежүзінің бірқатар елдері аударды. Көптеген елдері аударды. Сол айтпақшы, және мына Бауыржан ағамыз Момышұлы туралы Александр Бекеттің Волоколамск тас жолы деген кітабы бар. Ол да аударылды. Қазақ тіліне аударылды. Кейін кезде Құлтөлеу Мұқаш деген жігіт соны қайтадан аударып жатыр. Ешқашан тыным таппай өзіне үнемі талап қоятын Бауыржан атамыз соғыстан кейін Совет армиясы бас штабының жоғарғы әскери академиясын бітіреді. Сонда әскери педагогикалық қызметпен айналысқан. 5 жыл студенттерге ұстаздық етіп, 1956 жылы полковник атағымен отставкаға шыққан соң елге оралады. Елде біраз уақытқа дейін жұмыс таба алмай, түбегейлі шығармашылыққа бет бұрады. Оның өнегеге толы өмір жолы туралы Олжас Сүлейменов былай дейді. Адамгершілік, азаматтық, парасаттылық, ерлік, сұлулық жағынан Баукең менің ұлы ұстазым. Мені Баукең тәрбиеледі. Қалыптасуыма тікелей өзі көмектесті. Баукең қазақ әскери әдебиетінің негізін салушы. Дәл бұл кісіде ешкім әлі жаза алған жоқ. Тіптен Баукең әдебиетпен шұғылданбаса да уақыты да болмады ғой, егер өзінің өмірін әдебиетке арнағанда. Кімнің сөзі бар Мұхтар Әуезовтің? Сен әдебиеттің маршалы болар едің деген. Ол және Мұхтар Әуезов те, Әлкей Марғұлан да, сен әдебиет институтына түссеңші, әскери академияға барарда, оны қойсаңшы, сен мына әдебиетпен, әдеби еңбекпен шұғылдансаңшы дегенде, енді оны уақыт өтіп кетті, оған ерте жас кезден шұғылдану керек. Мен егде тартқанда оған мойным жар бермейді дегендей сыңай танытып әскери академияға түскен ғой. Бауыржан Момышұлы болмысы күрделі тұлға. Ұлы Бақытжан өзінің кітап естеліктерінде. Иә, ол шорт мінезді болды. Қатаң дауыспен сөйлеп көптеген адамдар ренжіп қалатын. Өзінің бір беткейлігін әкем керек деп санаған жағдайларда қолданған. Ал өзге жағдайларда өткір тілді әзілқой да бола алатын. Бір кезде оған Нәбиден деген біреу келді. Қонақ Алматы қаласында ешқандай таныстарым жоқ деп шағымданды. Ол жазушылар одағына мүшелікке өткісі келді. Жалпы айтқанда, сіздің ұсынысыңыз керек деп жата жабысты. Бауыржан, мен ешкімге ұсыныс бермеймін дегеніне қарамастан, Нәбиден жалынып болмады. Әкем жазушылар одағының бірінші хатшысына келесі мазмұндағыдай хат жазып берді.
Мына ақмақты жазушылар одағына қабылда. Қабылдасаң, қатарларың тағы бір ақмаққа көбейеді. Бұл жөнде сіз не ойлайсыз? Нәбиден осы жазбаны қолына алып, одақтың осы кездегі бірінші хатшысы Әнвер Әлімжановқа барады. Ол оны оқып, әбден күлсе керек. Батыр балаларына да адалдық пен тазалықты үнемі насихаттап отырған. Өмір белесінде өзіндік із қалдырған азамат үш рет шаңырақ көтерген. Бірінші әйелі Жамал Бұқаевадан жазушы Бақытжан Бауыржанұлы Момышұлы дүниеге келсе, екінші әйелі Жамал Қалибек қызы Қуанышбаевадан Рамзан есімді ұлы болды. Ал үшінші әйелінің есімі Ғайни Камал Баубекова. Бауыржан Момышұлы үшінші рет 1961 жылы үйленіп, Ғайни Камал Баубековамен 12 жыл жұбайы қайтыс болғанға дейін бірге өмір сүрді. Ол ұлы әскерге барған жоқ, аяғын ауыртып алды ғой, аяғы сынып бір екі үш рет операция жасады. Бірақ аудандық газетте істеді, оны аудандық газетке жібергені Баукен ана қазақ тілін жетік білсін, халықтың өмірімен таныссын деп Жуал аудандық газетінде біраз жыл істеді. Енді ол Бақытжан өзі кітапты көп оқыған, көп еңбектенген, әкесі туралы үш роман жазды. Оның соң өзі ана неге өте шебер еді әзілге. Баукен де әзілге шебер болды ғой. Ол кімді сондай ана маған бір әңгіме айтқаны бар. Соң кезде Бақытжан деген атым ұмытылып барады. Зейнептің байы деген атқа қалдым деп. Енді әзіл ғой. Ал енді Бауыржан Момышұлы оны біз қалай құрметтеп жүрміз? Әлі жақсылап құрметтей алдық па өзің деңгейінде деген сұрақ туады. Мысалға мынау Алматы облысы, мынау Жамбыл облысы, Шымкент облысы, бұларды Бауыржан Момышұлылары бұларда әр неде осы естеліктер болады, конференциялар болады, сонда айтылып отырады. Бұларда үш облыста бұлардың ескерткіші бар Бауыржанның, Момышұлының қойған ескерткіштері бар. Ал енді Бауыржанның мынау шет облыстарда, Қостанайда, Павлодарда, Керекуде, анау Орал облысында, Ақтөбеде, мына Семейде, Өскеменде Бауыржанның ескерткіші жоқ. Мынау Қарағандыда, Жезқазғанда ескерткіш жоқ қойылған. Егер ол Бауыржанға ескерткіш қойылса, мынау славян ағайындар, орыс тілді ағайындар Бауыржанды жақсы біледі. Үлкен тұлға екенін біледі, үлкен қолбасшы болғанын біледі, соғыста қандай нелер жеген, Москваны қорғағанын біледі. Міне олар бау көретті, айды, мінекей қазақтың батыры дейді. Бауыржан Момышұлы 1982 жылы 10 маусымда Алматы қаласында қайтыс болып, Кеңсай зиратына жерленді. Бір өкініштісі, бірнеше орден, медальдармен наградталса да, Кеңес одағының батыры атағын тек қайтыс болған соң ғана алды. Бірақ көзі тірісінде солақай саясаттың кесірінен ерлігі лайықты бағаланбаса да, өнегелі істерімен айтқан сөздері әлі де маңызды. Мысалы, өтіріктің балын жалап, тірі жүргенше, шындықтың уын ішіп, өлген артық деген сөзі ел есінде мәңгіге қалды.